mukaş emesin mi sen? Ne deyip dursun bana? Ben bekar bergen çok koydu olsun. Onun üstüne keyin akşalayla berdik koy жаңағы ya. Oy korkun. Жақсы. Қай бір сұрағыңыз бар? Енді аға енді мынау менің әкем кішкене соғысқа қатысқан кішкене міне шәркештер. Жұмысымызды бастай берейік, ә? Енді Мұқа, өзіңіз анау қажылыққа барып келіпсіз, өзіңіз ел адамысыз, депутатсыз, ел сыйлайды сізді. Қажылыққа барып келдіңіз деген сияқты, сол барып келген кезде, келгеннен кейін өзі былай бір ерекше былай адам өзін сезіндіңіз бе бір күш қуат пайда болып деген сияқты. Bismillahirrahmanirrahim. Auzuhu billahi mineşşeytanirracim. Ey Allah. Bismillah. Sadaqa getir. Ha? Iya. Өте керемет жауап, өте керемет жауап, иә. Бірақ енді сонда адамдарға тереңірек түсіндіріп кетсеңіз, қалай өзіңіз сезіндіңіз? Ана самолеттен түскеннен кейін, ұшып келгеннен кейін Меккеден қалай өзіңіз былай отанға келген кезде бір ерекше сезініп былай не қылдыңыз ба? Bismillahirrahmanirrahim. Auzubillahi mineşşeytanirracim. Özgürlüktür sezdim. Hey! Bismillah'dan sadaqa getir. Senin adam deyip sulap durga bul. Vay oqsaqalım ne boldu aytып жатыр? Dürüstlap cevap vermez mi? Ne veresin? Bismillahirrahmanirrahim. Kul Allahu ahad. İya deyip sonunda cevap bul ama. Özgürlüktür sezdik ya sezdik. Sen öz demedin. Ake koysаңызшы, ake koy. Aydan sen deputat bolsan da sen benim balamdan kadar adamsın şırağım. Moyunda üzüm alam ben seni. Gördün mü bunu kişi bak ketken? Biz bunu yerken nemine geldik? Ağa енді. Nemine geldik? Ben sana surak koyup durdum. Halklık adından surak koyup durdum. Halk senin aldığına baramaydı. Bir жақсы түсіп қалыңдар қой, бар. Ана есік жапта кілт алып келіп бер Ake koyыңызшы енді. Ой, сіз. Или маған жауап беріп шығады, или өлігі шығады. Түп бір есті. Ake. Бірден жауап. Болды, барады. Ой, ақсақалау енді беріп жатырмыз ғой енді. Не бердің? Ана ауылда көпірді жөндеп берем дедің, қайда сол? Köprü Ауылға келгенде бір 19 машинамен келесіздер, екі рет өткеннен кейін көпір сынып қалды, сол күйі жатыр сынып. Ешек арбамен өтіп жүрміз судан. Şu ақсақал, енді сіз ашуланбаңыз. Жоғар жақта осы көпірді мен ортадағы мәселеге қойдым. Енді ақша бөліну керек, бөлінген кезде жаңа бір үлкен көпір саламыз. Қашан саласың? Қашан саласың? Сен отырғаныңа 4 жыл болды ғой. Тағы бір 6 айдан кейін кетесің, сосын кімнен сұраймыз ол көпірді? Қойыңызшы. Қалай қоясың бұны? Халықтың алдына шығып бәрін алдадыңдар. Қырам жоям дедіңдер. Айналайын енді үйге келгенде мынау туысқанның үйінде бір шіренбей адам сияқты жауап берсей сұраған нәрсеге. Дәл қазір біздің ауылға көпірдің керегі де жоқ қой ақсақал. Неге керегі жоқ? Ел шөп тасиды, жем тасиды. Болды, жарайды. Мына қазақта бір мақал бар шырағым. Из грязи в князь деген. Жұмысым істейші. Кеше ғана қой бағып жүрген адам, ана дүниенің арқасында өтіп кеттің. Ой, көргенсіз. Қоя бір сұрағыңды. Аузбиллахи минешшайтанирраджим. Макен алама өзің аласың. Ана қайсы солай? Әнші. Аузбиллахи Баке. минешшайтанирраджим. Бисмиллахиррахманиррахим. Ренжімеңіз. Үйдің бәрін молда басып кетті ме? Не бере бұны? Аке, жұмыс істейші, жұмыс еткізіңші. Рәтбек, неғып жұмыстан кетті десем, яқтар құртқар екен де бәрін. Bismillahirrahmanirrahim. Hay! Sen ана пойыз қуатын әнші сен ба? Айналайын шырағым, сен клиптеріңді неғып дұрыстап түсірмейсің сен, а? Bismillahirrahmanirrahim. Auzbillahi mineshshaytonirrajim. Ақсақал, мен өзім соңғы кезде мынау шайтанның ісі деп клип түсірмей жүрмін мен. Клипті ма? Bismillahirrahmanirrahim. Айналайын, ай. Мен өзім мысал үшін клип болмаса, мен өлең тыңдаймын. Жоқ. Маған клип керек. Өзіңіз көрген шығарсыз, мен анау темір жолда жүгіріп жүріп, батагаз деген. Ботагөз. Bismillahirrahmanirrahim. Вот соны көріп мен өте қатты қапа болдым саған шырағым. Бұрын өзі жақсы көретін сен. Bir темір тесектің арасына барып, анау шойын жол, темір қара вагон,
Odan apar botagoz. Ay sen temirдің arasından botagoz деген қаяқтан көрді жүрем. Ay ол бір Қытайға темір арып жүрген қыз ба, сондай бір коммерсант ба деп қалады екенсін адам. Ay бұл қыз дегенді клипке түсіргенде өзі аты ботагөз болса. Ay оны былай природаға шығарып, ана елканың айналасында, көлдің жағасында бір жақсы бір жерде түсіруге болады ғой. Аузубиллахи минашайтонирраджим. Бисмиллахиррахманиррахим. Оны білеміз ал, айтса. Бисмиллахиррахманиррахим. Мынау ақсақал, тау жаққа мынау елканың арасына апарып түсірген клипім бар. Бірақ әкесі бай болып, сәлбі болғанда сотталып кете жаздым мен. Бисмиллахиррахманиррахим. Sen mırağını қаж дейсің, аузынан арақ бейіс шығып тұрған Ой, мүмкін емес, қойыңызшы. Ой, әкесі. Арақ, шарап дегенді мен мүлдем қойғам ақсақал. Бисмиллахиррахманиррахим. Ой, Балташ, жаңа көк базардың қасына ала дейді 2 стакан коньяктан ішіп еді қой. Оған көріп тұр ғой ят болады. Коньяк деген арақ шарапқа жатпайды ғой ақсақал. Бисмиллахиррахманиррахим. Ой, бисмилладан. Ой, атаңа Құдай атады сендерді. Мұрағында атады, мұрағында атады. Әке. Ай, сендердің осы мынау қажыға құмар болғандарың түсінбеймін мен сендердің, а? Ай, бұл қазір өзі бұл қажылыққа барып қайту деген бұл моды болды ғой бұл айналайын. Ай, мұсылманның бір анда-санда бір қолы жетпейтін осы бір таң қалып, баяғыда осы қажылыққа барып келген, мынау қажы деген кезде соның шапанын ұстауға жетімей жүруші ел деген қадірі болушы еді. Ай, неғып жібердіңдер, айналайындар өсендер, бұны бір туристический бір анау неге айналдырып жібердіңдер ғой шырақтар бұл. Фирмаға бисмиллахиррахманиррахим. Ой, бисмилладан садаға кеткір жүзі қара. Айна жоқ па? Бара жатқанда бір ішесіңдер, самолетқа бер қарай қайтарда жуып бір ішесіңдер, келгеннен кейін тағы ішесіңдер. Ой, ондай қажылық болмай шырағым. Қажылыққа баратын адам өзін бүкіл өмірде енді мінеге өзін барлық нәрседен тоқтаттым Құдай. Мына Құдайдың жолына ақ жолға түсейін деп отырмын. Сондықтан да осы соны дәлелдеу үшін қажылыққа Меккеге барып қайтам деген адам ғана ол жаққа барады. Әке, қойыңызшы. Сендер барып келесіңдер жаңағы өтірік жаңағы мынандай бір бәлені алып келесіңдер жолдан. Содан бисмиллахиррахманиррахим дейді, содан ар жағынан 100 грамм ұрып алады. Сосын пойыздың артынан жүгіріп жүреді, ботагөз, қарагөз, өңкей алакөз. Ақсақал. Болды ақсақал! Немеге келіп жүрген? Айғайламақшын. Жоқ қып жіберейін ба сен? Бұндай Құдайдан берген кәпірлермен сөйлесейін ба? Әке, қойсаңшы, ел сыйлайды адамдар бұлар, ел сыйлайды. Көзіме көрсетпе. Мұқаш, бисмиллахиррахманиррахим. Жүр Аладдинге барып жаңа коньяк таусиық. Құл Аллаху ахад, Аллаху самад шырағым. Мұраның әкесі бізді ұрып қалып түсінбей қалды қой. Бисмиллахиррахманиррахимнің көкесі мен айтып беремін сендерге. Өй, көргенсіздер, ақшаларың тасып баратса, сояға баруға нағыз Құдайдың жолында жүрген шамасы жоқ адамдарға көмек бермейсіңдер ма? Ол жаққа өз еңбегімен салып жіберем, салып жіберем қазір. Сабайды. Айналайын. Құрдар қарай. Бисмиллахиррахманиррахим. Аладдинді шайтан рәжим. Көрден бе саған Аладдин? Әке, қас керек ой. Адамның жері білетейін. Өй, көргенсіз, көрдіңдер ме бұлар тірліктерін істеп жүрген? Бұларға анау мұсылманның бір қол жетпесін бұлар алып барып көрінгір ойынын айландырып жіберген оңбағандар. Барып келеді де қоймай Марат қажы, Сәбит қажы, ауылда қажы көбейіп кетті ғой. Кеше ғана жүрген адам ертеңіне қарасаң амандаспайды, қолында таспайды. Ой, не болды? Қажы. Ой, қажыдан садаға кеткенге көргенсіз. Осындай бәлелерден абай болып жүрдіңдер айнадай.